Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін быстрый деньги туралы әңгіме айтамыз, яғни жылдам ақша. Қазір әрбір қалада жылдам ақша көбейіп кетті, яғни офистері, филиалдары. Әсіресе интернетте де өте көп, жарнамасы да өте көп. Мен интернеттен оқығанымды сіздерге айтпаймын, яғни өз ойымды айтамын. Осы күнге дейін мен 10-нан аса, 20-дан аса быстрый деньги ақша алдым. Және таныстарыма да алып бердім. Көбіміз білеміз, жылдам ақша болсын, кредит болсын, алғанда ақша алу оңай, бір жеңіл ақша, бір тегін зат келген сияқты болып келеді. Бірақ жалақы алғаннан кейін оны төлегің келмейді, тіпті бергің келмейді. Себебі оны төлеп жатырғанда кәдімгі жалақының тең жартысын алып кетеді екен. Яғни ақшаның қызығын көру мүмкін емес болып кетеді. Сондықтан жылдам ақша алар алдында 10 рет емес, 20 рет емес, 100 рет ойланған жақсы. Жылдам ақша не үшін алу керек? Үйде тамақ бітіп жатырса, ал жалақы алуға әлі бірнеше күн бар. Немесе ауырып қалып, қымбат дәрілер, тіпті дәріге ақша жетпей жатырса, дәріге алуға болады. Басқа жерлерге де алуға болады, бірақ оны ойланған дұрыс. Қайтып айтайын, алуын алу оңай, бірақ төлегенде сіздің жалақыңызға кәдімгі соққы болады. Филиалдарға барып ақша алу білмеймін, мен олай алып көрген жоқпын, бірақ интернетте жылдам ақша алғанда басында проценті өте аз болады. Ал екінші рет алып, үшінші рет, төртінші рет алғанда проценттері көтеріле бастайды. Мен қай жерде алғанымды айтпай-ақ қояйын, көптеген жерлерде алдым. Мысалы, бір жерде мен 10,000 теңге алдым. 10,000 теңге алғаннан кейін үстіне бір 800 теңге ма, 1,000 теңге ма сондай қосамыз деп тұрды. Бірақ төлегенде үстіне 3800 ба, 3900 ба сондай төлеу керек болды. Яғни 4000 теңге төлеу керек болды. Сонымен мен 10,000 теңге алдым, үстіне 3900 теңге небәрі 4 күнде төлеп тастадым. Негізіне 10 күнге алдым. Егер мен сонда ойлап қараңыз, егер мен 10-шы күні төлесем, онда үстіне біршама ақша қосылар еді. Мен ол компанияға жаздым, не үшін сіздер олай жасадыңыздар деп. Неге мен үстіне тек қана небәрі 800 теңге қосылмады деп сұрадым. Олар осындай ереже бар, осындай. Мен түсіндім. Мен ереже оққан жоқ, мен оны қабылдадым деген сияқты. Бұл жерде ешкімді алдаған жоқ. Компания жай кішкентай жазумен сондай ережелерді жазып қойған. Мен оны қабыл алғанмын. Мойындаймыз, көбіміз ондай ережелерді оқымаймыз. Екінші рет тағы да алдым, бірақ ол компаниядан емес, басқа компаниядан алдым. 50,000 теңге алдым, үстіне небәрі 5,000 теңге қосылды, онымен қоса 25 күнге алдым. Мен таң қалдым, бұл не деген соншалықты? Қарап қараңыз, 50,000 теңге 25 күнге небәрі үстіне 5,000 теңге қосылып тұр. Әрі мен оны 25-ші күн, 24-ші күн төлесемде ол 5,000 теңге болып қалады, яғни 55,000 теңге етіп төлеймін. Өз ақшамды қосқанда 50,000, үстіне қосқаны 5,000 теңге. Мен өте қуандым. Уақыт өте келе маған жедел ақша керек болды. Мен қайтадан ол компанияға, яғни сол компаниядан 15,000 теңге ақша алдым. Мен ойладым, үстіне не бәрі көп болса 1,000 теңге немесе 700 қосылатын болар деп. Әдеттегідей 25 күн емес, 10 күнге алдым. Ертегі де happy endпен болса, менде happy end болған жоқ. Мен үстіне 15,000 теңге алғаннан кейін үстіне 4,000 етіп төлейді екенмін. Небәрі 10-ақ күнге. Ойлап қараңыздар. Неге олай десем, әдеттегідей бұл акция екен. Мен ол акцияны білген жоқпын. Ең бірінші алғандарға сондай процент болады екен. Ал екінші, үшінші рет алсаң, қарапайым процентпен төлейсің. Достар, мен өте көп деп ойлаймын, 4,000 теңге 10-ақ күнге. Яғни 15,000 алам, 10 күн ішінде қайтару керекпін. 15,000 емес, 19 етіп қайтару керекпін. Осыдан кейін мен жедел ақша алмауға тырысамын. Сіздерге де кеңес беремін. Жедел ақша, тез ақша, жылдам ақша дегендерден аулақ болыңыздар деймін. Жылдам ақша алуға болады, бірақ мен оны айтып кеттім. Не үшін алу керек екен, қандай себепте алу керек екенін. Достар, бұл видео ұнаса, біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш достар. You want me to?